Ұлыбритания патшайымы Елизавета II Гарри Ханзада мен оның жұбайы Меганның тәуелсіз өмір сүру туралы шешіміне қолдау білдірді. Бұл туралы дүйсенбі күні Сандрингем сарайында өткен ақсүйек отбасының кеңесінде белгілі болды. Осыған дейін Сассекс герцогы мен герцогинясы корольдік отбасы мүшелерінің міндеттерінен бас тартатынын жариялаған еді. Күтпеген жаңалықты өкінішпен қабылдаған монарх енді бірқатар күрделі мәселені шешу қажеттігін айтты. Ал оларды егжей-тегжейлі талқылау үшін әлі біраз уақыт керек. Сондықтан патшайым немересі мен оның жұбайынан алдағы күндері соңғы шешім қабылдауын сұраған. Айта кетсек, Гарри мен Меган өздеріне бөлінетін бюджеттік қаражаттан бас тартып, Ұлыбритания мен қатар Канадада дербес өмір сүруді көздеп отыр.